Саламатсыздар ма? 448 жалпы медицина топ студенті Әлібек Руслан. Аускультация жүргізу техникасы. Аускультация техникасы ол науқастың оң жағында тұрамыз, және ол беліне дейін шешінген күйде болады. Ол үшін науқастың оңынан солға, жоғарыдан төмен, бүйірінен және арқасынан аускультация жүргіземіз. Бірінші аускультацияны оң жақ бұғана шұңқыры үстінен бастаймыз. Демалып дем шығармыз. Симметриялы жағынан. Келесі бұғана асты шұңқырынан. Симметриялы жағынан. Сол жақ екінші қабырға аралыққа келген кезде аускультацияны тоқтатамыз. Кейін бұғана орта сызығы бойымен екінші қабырға аралықтан алтыншы қабырға аралыққа дейін аускультация жасаймыз. Енді науқастан қолын шекесіне қоюын өтінеміз. Онда қолтық орта сызығы бойымен 3-4 қабырға аралықта аускультация жасаймыз. Демалып дем шығармыз. Симметриялы жағынан. Қолтық алты сызығымен 5-6 қабырға аралық. Симметриялы жағынан. Демалып дем шығармыз. Қолтық арты сызығы бойымен 7-8 қабырға аралық. Симметриялы жағынан. Енді науқастың қолын түсіріп, кері бұрылуын өтінеміз. Мұнда жауырын үсті, жауырын орта және жауырын асты бөліктерін аускультациялаймыз. Ол үшін науқастың қолын кеудесіне қойып айқастыруын өтінеміз. Сәл еңкейіңіз. Жауырын үсті сызығы. Демалып дем шығармыз. Симметриялы жағынан. Жауырын орта сызығы. Демалып дем шығармыз. Жауырын асты сызығы. Демалып дем шығармыз. Оң жақ қабырға аралыққа келгеніңізде аускультацияны тоқтатамыз. Науқасты керлі бұрылуын өтінеміз. Енді тыныс алу жиілігін есептейміз. Ол үшін науқастың пульсін есептегенде қолын кеуде қабырғасына қойып 1 минут бойы санаймыз. 1 минут бойы санадық. Науқастың тыныс алу жиілігі 17 рет минутына. Енді қорытындыға келсек, мұнда тыныс визикулярлы, себебі тембрі жұмсақ, үрлемелі. Өкпе алаңдарында Ф дыбысы естіледі. Патологиялық жағдай жоқ.